Tazalık, sağlık ne güzel. Assalamualaikum kımbatlı görürmen. Eferde Ekareit. Bağdarlamanın tüsürlüm topu Köksu Audan'da. Aldımen Audan ortalığı Balpıq bi kentine reit jürgizemiz. Енді қыс мезгілі келді. Коммуналдық шаруашылықтың және Экорейттің жұмысы қызатын кез. Көше тазалау, соны тексеру, мұз ою, құм себу, тұз себу дегенде бар. Бізбен бірге болыңыздар. Темірғали Исабаев атына берілген көшеге келдік ең алдымен. Жолда керемет тазаланған деп айту өте қиын. Және де мұнда иттің де өлігі жатыр. Бәлкім кім біледі, тайғанақтап келе жатқан көлік байқамай қағып кеткен шығар. Бірақ бұл ақиқат емес, рейтті жалғастырамыз. Көп ұзамай округтің шеткі жағына бардық. Бұл жерді бізге ауыл тұрғыны көрсетті. Жұрт полигонға емес, осы жерге қоқыс тастауға құмар екен. Қар басып қалмаса, талай тұрмыстық қалдықтар көзге түсер еді. Қардың да пайдаға асар жері бар. Айналаның жамандығын жасырып, жердің тазалығын асырып отыр. Халықтың тазалыққа деген мәдениеті жақсы қалыптасып жатыр. Бұрын кездегідей қазір көшелерден өзіңіз көрсеңіз қат тұрмыстық қалдықтардың жаңағы көзге ілінуі жоқ. Халықпен біз тығыз жұмыс жасап жатырмыз, оларға түсіндіру жұмыстарын жасаймыз, хабарландыруларды береміз. Осы тазалық сақтау бойынша тек қана халық, қарапайым халық емес, мына біздің өзіміздің жаңағы кәсіпкерлер бар, кәсіпкерлерге де хабарландыруларын беріп түсіндіру жұмыстарын жасап, әркім өзінің маңайын тазартуы туралы жаздың кезде, қыстық кезде қарын тазалау туралы осындай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Экорейт бұл сөзге келіспейтін секілді, себебі тайғақ жолға қайта түстік. Бұл Амангелді көшесі. Маңайындағы жаяу жүргіншінің жолы да мәз емес. Ал қоқыс жөнінде тазалық жұмыстарына жақсы деген баға қою қиын. Десе де сынға алуға асықпайық. Экорейт бағдарламасы 1-2 көшемен шектеліп тырнақ астынан кірісі демейді. Балпық биде орналасқан орталықтың жанында көп қабатты тұрғын үйлер бар. Соның қасындағы мына көрініске қараңыздар, қымбатты көрермен. Экорейт бағдарламасы былтыр да осы мәселеге қатысты түсірілім жасаған болатын, бірақ нәтиже жоқ. Яғни бір сөзбен айтқанда, коммуналдық қызметкерлер уақытында қоқыс жәшіктерін тазартпайды. Ауыл маңын аралап жүріп ашылмаған жолмен тағы бір күл қоқысқа тап болдық. Мезгілі болғаннан кейін көбіне қардың астында болады қоқыстар, яғни көзге тайға таңба басқандай көрінбейтіні анық. Десе де бірақ мына жерді қарасаңыздар, мынау қоқыстың көкесі, қымбатты көрермен. Қардан тек көрінбейді. Мына жер қоқыс төгетін орын емес қой, былай қарасаңыздар. Бұл жолдарды бәрін бақылауға алынған.
Бұл Балтық би орталығынан республикалық автожолды D19 деген мекеме қысқа мезгілде қарды тазалау бойынша қызмет атқарады. Бұл кісілерде 4 техникалар бар. Күндіз-түні бірге шығып, жаңағы жолдарды мына Жанайдар асу деген 235-ші шақырымдағы көтеріліс бар, соны тазалап үлкен жүк көлікті техникалар тұрмас үшін. Мына облыстық маңызы бар жолдар аудан бойынша жүріп жатыр 204 шақырым. Бұны Ақсон қарай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарады. Бұл кісілерде де 5 шақты техникалар бар, адамдары бар. Мына қар жауған кезде 3 сағаттың ішінде құмдарын сеуіп, техникамен қарларын тазалап жатады. Амангелді көшесі 2020 жылы күрделі жөндеуден өтті. Сол кезде жаңағы жаяу жүргіншілер жолы, жаңа тротуар дейміз ғой, солар салынды. Жанында Молдағұлова деген көше бар. Осы екі көшеде кішкене кемшілік пайда болды. Енді бір жақын арада өзіміз барып, жаңағы кемшіліктерді болдырмау үшін жұмыстарды атқарып, және фото, видео есебін жіберіп жатамыз қосымша. Аулалардағы көппәтерлі аулалардағы контейнерларға да өзгеріс енгізіп, оларды да жаңаладық. Бірақ тағы да атап айтсақ та, мына биылғы 21-ші жылғы алдағы өзіміздің қойып отырған мақсат осы көппәтерлі тұрғын үйлердің ауласында және де басқа қоғамдық орындарда орналасқан қоқыс жәшіктерін жаңалауға біз биылғы жылы толықтай есебін жүргізіп, аудан әкімінің тапсырмасына сәйкес облысқа ұсыныс енгізіп отырмыз қаражат сұрау бойынша. Енді облыстан бұл қаражат бөлінбеген жайда жергілікті бюджеттен тағы да аудан әкімі қарастырам деп бізге көмек көрсетіп отыр. Жалпы Көксу ауданында 10 ауылдық округ, оның ішінде 34 елді мекен бар. 34 елді мекеннің тазалығын қамтамасыз етуге бізге жылына осы 2020 жылға 35 миллионға жуық қаражат бөлінді. Биылғы жылы міне қазіргі бүгінгі күнге ол қаражаттың барлығы мемлекеттік сатып алу арнайы конкурстарға сәйкес мердігер мекемелер анықталып, ол жұмыстар толығымен бүгінгі күні аяқталуда. Әкімшілікке келіп, мәселенің мән-жайын біліп қайттық. Енді Көксу ауданына қарасты басқа да ауылдарға ат басын бұрамыз. Алдымен бізбен сізге дәлел болар есеп суреттерге назар аударайық. Тазалық мәдениетінде қар мәселесінде қарастырамыз. Қымбатты көрермен, Көксу ауданына қарасты Мәмбет ауылына келдік. Бізбен бірге болыңыздар. Ауылды жерлер аудан орталықтарына қарағанда таза болады. Оған әр хабар сайын көз жетіп келеді. Ал жолға қатысты кемшілік жоқ деп айтсақ жөн болмас. Себебі көрші ауыл Жамбылға да барып қайттық. Мұнда да қоқыс жоқ, алайда біраз көшеде қар ашылғанын байқамадық. Осы Көксу ауданы Лабас ауылдық округімізге 4 елді мекен қарайды. Оның ішінде жаңа өзіңіз сұрап отырған Мәмбет ауылы мен Жамбыл ауылы да осы округімізге қарасты. Қазір енді мына тазалық жайында айтатын болсақ, биылғы жылға біраз осы тазалықтарға
476 мың төңірегінде қаражат бөлінген. Оған қосымша биыл да осы күзге 200 мың теңге бөлінді қаражат аудан көлемінен. Сол бізде қазір тазалық жұмыстары жүргізілді. Көктемгі күзгі санитарлық тазарту жұмыстары үнемі жүріп тұрады. Оның сыртында жаңағы енді бұнда мәдениет болғанда айта кететін жағдай, кейбір енді ескертулер таратып отырмыз, тоғандарға жаңағы нелерге күл қоқыстарды тастамасын деген. Енді кейбір жағдайлар орын алады, олар жаңағы жол бойы кетіп бара жатқан жерде автокөлікте кетіп бара жатып пакеттерін, кішігірім мусорларын лақтырып кететін жағдайлар орын алып жатады. Енді жолдың тазалығына келетін болсақ, жаңағы қар күреу мәселесін айтып отырсыз ғой. Бұл мәселеге келетін болсақ, қазір бізде мына ақ текше балпық би автожолы жаңағы облыстық автожол болғандықтан облыс көлемінен тазарту жұмыстары үнемі жүргізіліп тұрады. Ол жағынан құм себу жаңағы тұз себу жұмыстары үнемі жүргізіліп тұрады. Уақытысымен жүргізіліп тұрады. Оның сыртында биылға бізге қаражат бөлінді. Жаңағы ауылдың ішіндегі көшелерді тазартқанға енді бұған қаражат бөлінгенде сонша қомақты қаражат болған жоқ. Соған мектепке баратын мектептің көшелерін, жолдарын тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Иә, бастысы амандық тілеп мектепке баратын жолдарды тазартқан өте дұрыс. Ерік Мырзаның бұл сөзіне келісу керек. Ал жолға қатысты ісіне түсінікпен қарадық. Себебі аудан орталықтарына қарағанда ауылды жерде техника болсын, мейлі қаражат болсын, қомақты болмайды. Жалпы көктайғақтың кесірінен жолда түрлі жағдайлар орын алады. Мысалы, жаяу жүрсек те сақ болуымыз қажет. Әрине сақтансаң сақтайды. Десе де қауіптің алдын алып қар жауған бетте көше тазалығы мен жұрттың амандығына қарекет қылған жөн. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жүздескенше елде амандық, табиғатта тазалық болсын. Сау болыңыздар.